Бәріне сәлем, достар! Сіздермен Әзімхан. Бұйырса, біз Нұрланбек екеуміз Түркияға қарай ұшайын деп жатырық. Ты что, дурак, что ли? Каналға тіркеліп, лайктарын басып отырыңдар. Ал біз ендеше бастайық. Нұрланбек, ұялып қалдың ба? Камера қара. Жоқ, ұялған. Просто. Не, әдемі сурет. А, мына жерге кіріп тіркелу болады. Так, міне, саламыз. Өте бер. Былай тамақ ішейін деп жатырық. Вот, апа, сәлем айтшы. Влог па, влог? Давай, давай. Что там, не жейін деп жатырсың? Не болды мынаның үстінде? Бутербродқа арналған заттар, мысалы, мына жерде тауық. Өз ойымды айтайын, тамағы. Етінен көрейік, етінен біз. Nice. Түркияның әуежайына келдік. Іші ірі екен, базар жоқ. Так, Павел, Нұргүл дейді. Мінекей, біздің отбасымыз мына жерде. Біздікі келді ма заттарымыз? Жоқ, багажда. Кеттік, алып кетейік заттарымызды. Достар, біз қазір чемодандарымыз күтіп тұр. Мына жерден келеді. Былай келіп жатыр. Алдың ба? Жоқ. Жарайсың. Әзіл қой екенсің. Не ручка. Иә, біздікі. Достар, біздің чемоданымызды басқа адам алып кеткен сияқты. А? Бәсе, а? Біздікі ма? Менікі, менікі. Енді бір чемодан керек па? Иә. Мына біздікі емес те. Келетін шығар, мүмкін, келетін шығар қазір. Номері бар ма анда? Осы адам алып кеткен сияқты біздікі. Номері бар ма, номері? Достар, келеңсіз оқиға болды бізбен. Біздің чемоданымызды басқа біреу алып кеткен, орынбасар деген біреу. Енді соның бәрін мана ағылшыншамды шаштым ғой ана жерде. Не білем, соны айтып. Енді қазір келе жатырық. Көңіл күй жоқ, түсіп кетті. Қой, болады. Ә, чемоданымызды ауыстырып алғанбыз, енді бізбен ғана болып тұр да ондай. Иә. Енді бізге алып келіп тастаймыз дейді, турдың мана кісісі айтады да. Өзіміз апарып тастаймыз деп тұр қонақ үйге. Енді білмеймін, осындай жаман осындай оқиға болып қалды енді. Ja, достар, міне, кіріп келе жатыр осындай автобус. Осындай автобус. Міне, бірталай адам жиналып қалды. Біздің чемоданды біреу алып кетті. А сол біреудің чемоданы бізде қалып кетті. Короче, Остров. сол бір қазақ әйел екі шапатан бірдей болғасын, біздікін алып кетіп тұр. Сен көріп тұрдың, иә, соны алып бара жатқанын? Алып бара жатқанын көріп тұрдым еще. Мен ойладым, бірақ Түрі ауыстырып қандай, алды. түрін жаттап алдың ба? Түрі Фоторобот. білмеймін. Просто шашы сарылау, кәрілеу апа. Кішкене 50-дегі, 56. Өзі ма, өзі алып кетті ма? 55-тегі. Қасында бір баласы жүрді ау деймін, қара кепкамен. Сол орынбасар шығар, жас бала ма? Апа, әкесі шығар. А, солай шығар, иә. Ұрыспаңдаршы, болды, не болады, алып келеді, болды. А, Түркияда андай су береді ғой. Қандай су беріп жатыр бізге? Кіріп келе жатыр. Кірдік. Varış noktasına Келдік, ulaştınız. достар, келдік, Opet, міне. mutlu günler. Ойбай. Merhaba. Ал мінекей, достар, қонақ үйге келдік. Осындай қонақ үй болып тұр. Папа, көңіл күй қалай? Жақсы. Сәл кішкене көңілдеу жоқтау болып тұр сәл. Thank you. Ей, ей, сен бізбен жүресің? Thank you. Thank you, bro. Туда. Так. Окей, окей. Окей. Ну, ағылшынша сөйлеп жүр. Түсінбейді сені. Тима, ағылшынша сөйлемей ақ қойшы. Окей. I get it. I got it. О, ашылды. Кеттік ал. Осындай бөлме болып тұр бізде. Тұр, әбір жүріп кеткен енді. Мә, мынаны қараңдар, достар. Мына жерде қыл тима. Қорқынышты екен, достар, мына жерде. Е, мына жерде. Жол көрінеді. Осындай. Су не ма? Кондиционер бар ма? Ыстық екен, аш. Мынау не, мүсін салып қойыпты ана жерге. Мүсін? Прикол. Айна үлкен. Мә, компьютер, компьютер істей ма? А, теледидар. Осындай, да? Рамбек, Иә. кеттік. Былай қатты үлкен емес. Мына жерде шкаф. А, сейф бар, сейф. Е, сейф қабылдай. Парольді ұмытып қалыпты. Сейф бар, базар жоқ. Душ кабинасы. Неше түрлі тамақтар бар екен. Қазір біз таңғы асымызды ішетін боламыз. Мына жерден бәлеке алайық. Мына жерде қарбыз, неше түрлі заттар бар екен. Достар, мінекей, мен өзіме осындай заттар алдым. Неше түрлі зат. Мә, мынаны қараңдар, мында бір, екі панкейк. Мына жағына құймақтар алдым, мына жағына омлет, мындай жейтін тамақтар алдым, пайдалы тамақтар. Мына жерде шырын, йогурт, пудинг. Осындай зат алдық енді. Міне, осындай көңіл күй өте керемет. Осылай адам көп. Ана көрдім, түсірдім ғой, неше түрлі заттар бар. Ығы жығы естімей тұрған шығар. Жарайды. Натан, слушай, я уже нашла этот чемодан. Эта женщина, по-моему, билеты уже, они на море купаются. Я свой день теряю из-за этого чемодана. Я вчера приехала. Күлмеңдер. Чемодан. Ее не знаю, я напишу ваш сейчас ее телефон дам. А у наш платинум, дельфин платинум. Біз шығып кетіп едік өзіміз бөлмемізден, енді қайтадан кірсек. Достар, мына қарадармын. Достар, біз бөлмемізден шығып кетіп, қайтадан кіріп едік таңертең. Осындай қылып, әдемі қылып жинап қойыпты. Мә, клининг компанияға рахмет. Клининг компания ма, хаускиперлерге рахмет. Мынаны қараңдар, тәштай қылып қойыпты. Мына әдемі ғой. Бетті ұрыспадым ғой. Қонақ үйіміздің құлтимасының ішіндегі көрініс. Мынаны қараңдар. Таулар көрінеді, таулар ма анау? Достар, міне біз Айтсайшы, айтсайшы. Достар, міне Айтсайшы, айтсайшы. Айт, айтсайшы, айтайын ба? Айтсайшы. Айт. Ойна, айтамын. Достар, міне біз аквапаркке, ой, неге келдік? Су бұрқақ қой, су құрбақ. Бассейн. Бассейнге келдік. Иә, бассейнге келдік, жүрміз. Мына жерде әдемі екен, сыртынан қараңдар. Мына жерде аквапарктар бар. Мынау біздің қонақ үй, достар. Мынау не ол? Душ, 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 душқа түсіп алуға болады. Түсуге болмайды. Мына жерде құтқарушылар бар. Осындай көрініс, достар. Әдемі, ыстық, тамаша. Болды, түсірмеймін, жарайды. Ыстық. Біз таңғы асымызды іштік. Енді бұйырса, шопингке бара жатырық, киім аламыз, заттар аламыз. Кішкене қаланы аралап қайтатын боламыз. Міне, бізді шығарып салатын кісі манағы. Мінекей, бәріміз шықпады. Фотоға түсірейін ба, видеоға ма? Видеоға, видеоға. Е, не не ұрып жүрсің, а? Мінекей, осы автобуспен бара жатырық. Киім аралау, а, киім аралау дейтін, базар аралаймыз. Іші салқын болса, мераба, мераба. Так. Блин, мына жерде кондиционер жоқ екен, алып отыру керек еді. Өйстіп бәріміз бара жатырық. Отыр, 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 отыр. Ой. Беле, беле, беле. Достар, базарға келген жайымыз бар. Сауда үйі ма осындай? Так. Мераба. Merhaba. Понта, Понта, несі, фирма. Понта МК деген ғой. Сейчас мы вас проинформируем, уважаемые Можем гости. камеру, да. На секундочку можем камеру остановить, пожалуйста. У нас просто Мінекей, достар, осылай болып жатыр. Жарасып тұр ма, қараңыздар. Жарасып тұрса, лайктарын басыңдар. Әдемі құйылып тұрғандай сияқты. Күтші. Қойшы. Достар, біз мына Түркия жазуы бар жейдені сатып алайын деп жатырық. 6 евро тұрады. Мен бірақ түсіртіп алайын, түсіртіп алуға тырысамын. Қазір саудаласатын боламыз, кеттік. Ha, 5 euro. Бес, бес. Six. Алты, 6 евро. 6 евро. Ты понимаю уже. 6 евро. Это распродажа. 6 евро сатып алдым. Жоқ, 4 евроға үшін түсірші. Распродажа дейді, распродажа. Жоқ, жоқ, түсір, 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 до конца түсір. Қорқасың ба, не? Түсірмейсіз ба сонда? Six, 6 евро ма? 5 түсірмейсіз ба? 5 қолыңызшы. Жоқ, жоқ. Жарайды, жарайды. Тарт, тарт аласыз ба? Tamam. Tamam, tamam. Рахмет. Алпыс. Мында. Достар, сәлем барлықтарға. Бізде мынандай. Нұрлан, қара камераға. Достар, мынау деген Астыға қарама. Мынау деген енді сәл қоралау ма, бір нәрсе ғой бұл деген. Мынаны қараңдар, достар, мынау деген үсті, аспанды қараңдар, мынау деген потолок. Артын көрінбейтін шығар. Мынандай бір нәрсе болып жатыр ғой. Мә, біз неше метр терең үстінде тұр ғой. Ема. Незаметно, да? Сәл пәл қоралау ма, бір сәл пәл 10-этажда. Ауырлау ма. Көтер, аяқ көтер. Достар, мынау. Былай, былай, былай. А, кел.